құрметті әріптестер квал тесттің нәтижесін қалай көруге болады соны көрсетейін браузерді ашасыз сосын мына жерге сайтты тересіз уаб точка и e энтерді басасыз енді мына жерге деген дегенді теру керек ииніңізді e өздеріңіз өздерінікіндей қылып тересіз сөйтіп пароль деген жерге тжк дейді қазақша ә, орысшасы и ик икт дейді ол пароль кт немесе тжк ол сіздердің пропусктарыңызда тұр соны тересіз осы жерге пароль деген жерге сосын иин дегенге жаңа иин тересіз и войти басасыз сосын мынандай бос бет шығады ештеңесі жоқ шығ. сол жерде мына бұрышына кіресіз бұрышта мои тесты деген таңдайсыз міне мои тесты и добавить список деген таңдайсыз мына жерде шығады жазу добавить список таңдағасын андай нәрсе шығады мына жерде результат деген жартылай көрініп тұр сізде жасылмен соны қалай толық көруге болады кейбір телефондарда көрінбеуі де мүмкін ол себебі экранға байланысты ол экраныңыз кіші, кіші болса әлі көрінбейді сондықтан вертикальный ориентациядан горизонтальный деген таңдайсыз мына жерде автоповорот болады сонда былай жасаған кезіңізде былай толық көрінеді сайт сол жерде результат деген мына жасылды басасыздар сонда нәтижеңіз былай шығып тұрады кейін қайтадан шығып кету үшін мына жерде профайлға кіріп шығып кетесіз выходты басып сондай